Çıkışı. Aha, hazır. Tezirek. Tamakta yiydin, şimdi akışı vermedik mi? Şimdi gün jıtlandı, o şaqa da şey. Tör, tör, tör. Ülken kısı gelmeyi dastarhanğa oturğa bolmaydı. Oy, o kısı kelem degençe men jemde kete berem. Tör, atan gelmeyi asqa kol suqpa. Bar, atan şaqırıp gel. Astayın boldı. Atau! Atau! Tamakka! Jek koyamga, tezgeniz! Әлі кім олай шақырат, қасына бар, қолына су құйып бер. Ой, раквинаға жуасын. Бар, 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 сүлгісін бер. Ой, осы баланың еркесін ай. Ата! Ата! Қақпа жүріңіз. Бисмиллахиррахманиррахим. Ассаламу алейкум. Әліңіз ата астайын. Ә, жақсы. Анау, есіктің алдында мына Әлі қолының Kasımay gittin şırpıların verin bu tap. Palavdun özümün kütür var ya. Çağır kırırdı, kimin namanda şatsız? Üyümen namanda asıp çatır. Üy, özümüzdü koy. Kimnin üyü bosa da bilip koy. Üyge kurganda bismillahın da aytıp, on ayağımın atıp, assalamu aleyküm de babada asıp kır. Assalamu aleyküm degen ol Allah'ın amandığı tanıştığı koy. Artık olmaydı. Al hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Asımızga adalık, elimizge sağlık, başımızga baylık ver. Al hadi, al ver. Şimdi başta verse bu açıra? Bismillahirrahmanirrahim de ayıttı, başta ver. Siz ayıttı koydunuz mu? Ben özüm için ayıttım, sen özüm için ayıttın. Her adam özüm için ayıttın. Bismillah. On kol mence Ali. Ömür umut kötü veriyorum olsun var mı? Umutsan sol kolunda can basına basıp otur. Umut bayısın canısın. Ata, şana Mədi xabarlasdı. Osman ayda jumıstar men jürekken. Jol jönekte yüge soğup ketemiz deyip. Kasında bastığı da bar eken. Men barıp et sala bereyim. Dürüst bol, da. Ay, yüge konaq kese et sap koyan da. Ya, bastı da salayım bak. Bastı salıp koy. Ülken kısı gele jatır koy. Kendi bir anak. Eskin altında şırpıların barını jinağın joqsın sen. Jinaq koydum ata. Hazır ana bastığı gep sürünüp bal jet batpaqqa qulap jatsa. Ya, tur, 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 Ali. Bar. Ali. Ana eskin altında qorağa kırgız şırpılar. Çiniz, çiniz bas eken. Oy, bu kep qaldı. Oy, bu kep qaldı. Selim. Sen. Oy. Ödes deyip durum ben adam. Ay, balam var. Kendine selam vergen erkekti birinci rüyat gördük koy ha. Ungaysın yok oğlum, çatkala çatkala. Gel. Bilmi kaldım oğlum. Oturuz. Assalamu aleyküm. Oğlum bunda oğlum. Aleyküm selam. Kalay jettin. Aman esen. Ne gerek var oğlum selam sağlık hazır. Privet izinize bol demes mi oğlum? Adam çok. Ay. Ay burunları selam salmaydın gelin görgünsüz bulan. Hazır ki zaman yen selam salgan gelin görgünsüz bulan mı? Yok abi bizim saltımız koyuyoruz. O dön kurmaydı ha. Алат көлік аман есен жеттіңдер ма? Жақсы, өт барытқамыз қойын, әке ішім осында тұрады дегесін. Амандасып кетейік кеткен. Дұрыс болды. Үлкенінден аттап өтпей кіргендерің дұрыс болды. Да, да, да. Әке, бұл кісі менің жұмыстағы басшым. Да, кстати, атым Мэйлс болады. Мэйлс? Мэйлс. Әу Бақыр болады. Әу Бақыр, ел Әу Бақыр деп кеткен. Мэйлсті білесіз ғой, Мэйлс. Маркс, Энгельс, Ленин, Сталиндердің әр уақыттары қолдарын үстінде қойған ғой. Астағфиралла. Астағфиралла. Мен сенің атың керісінше ма деп ойласамыз. Дүдүдү. Мен істеген. Мен ешқашан Ленинді сүймеген деген атқа деп ойладым. Ой, ақсақал, анандай ұлы тұлғаны қалай сүймеуге болады өз? Ленин деген ұлы тұлға ғой ол деген. Шырағым ау. Енді аузында Алласы болмаған адамды қалай деп олайды, ұлы деп айтамыз. Біз үшін ол адам пайғамбар ғой. Ал қане, тамақтан алыңдар. Қалай үйіңдерің, әке-шешелеріңдер аман есен ба? Bala şağırların. Ver aman aman. Üylerin ver. Oluk be. Ay şok. Bizge olgaydan bolsın. Atasının balası koy. Orsiydin, orsiydin ülkeyle. Bastık. Orsi ne ayıca sol bulat. Çat dese çatamız, tur dese turamız. Yerge koyayım da. Yerge, akıllı yerge. Akıllı yerge. Kasından bir yer kamaydı. Osu şamalas oğlum var. O yendi ana. Pısık bak bitken yani. Ben öz 6 aylap, 7 aylap öz komandirokta jürüm koy. Bir gün kese balam öz bitken, pısık bak bitken ana. Takı nevazmur diyen anday pısık bol bar koy aksakal. Aynı kara. Ana,
Свет өшіп қалады ғой. Барата включительді алып, өз қоса салып. Ана бүтпеген күрек бүт құлақ қоса алып көтере салады өзі. Енді пісіп барған. Мен рас қой, мойдау керек қой, өзім ондай емес білем. Маған тартпаған енді шын керек бар ғой. Сен балаң емес та онда. Өне айтып отсақ сақал. Ол мен собственный балам, өзімнің балам мен. Любой жерде доказать етіп беремін сізге. Қазір ана ДНК деген нәрсе бар. Надо будет әкеп беремін сізге. Енді балам ау. Қолынан бір іс келсе, ол атасының баласы да. Атасының басында жүреді, өзің болмайды. Не айтып отыр деп қоямақсыз. Шалдың баласы ғой ол. Ол мен басқалай ойлап отыр. Шүтінек та ақ сақалды. Ал қан, тамақтан алып отырыңдар. Тамақтан алып отырыңдар. Ай, ал қан, сағатты көріп кеш. Сағатты көріп. Сағат не қылас ақ сақал? Уақыттың не керегі бар осы жалпы үйде жатқан адамға? Енді? Демалып жатпайсыз ба? Жоқ, айға сериалдарыңыз бар ма көретін? Ой, құр-құр, атама сериал көрмейміз. Телевизордың бәрін толтырып тастадыңдар бір нәрсе деп кетейік. Көре алмаймыз, қоссаң болды деп шыға келеді біреулер. Не айтып атқан білмейміз, айтып, келін ба, кемпірім айтып деген. Жағыласып анадан, мынадан, мынаған айтып, бір-біріне күйеуге шығып атқан. Баламмен отырып телевизор көре алмай қалдық қой. Да. Екеуміз отырып көрсек, ұялғаннан мен шығып кетем. Немерем ұялғаннан отыра береді. Айтып, өйтіп-бүйтіп күнді өткізіп жатырмыз. Телевизор көрмейміз. Бала шағамен көретін ештеңе жоқ қой. Намаздың уақыты шығып кетпесін деп жатырмыз қой. Уақыт тоқтапты. Тоқтапты ма? Ә, жүгір бар, азан шақыр. Қане, тамақ түскенше жамағатпен намаз оқып алайық қане. Жамағаттың сауабы көп дейді ғой. Қане, кеп баған екенсіңдер қане. Жоқ, сіздер оқыңыздар әке, мен жолда оқып алғам жаңа. Ha, оқып ал. Қабыл болсын, қабыл болсын. Бірге оқып алдыңдар ма? Қабыл болсын, шырақ. Мен намаз оқымаймын ғой. Ау? Намаз оқымаймын мен, зачем маған намаз? Ой, жашем не, шашем. Намаз. Ой, ақсаға, менде ондай нәрселерге уақыт жоқ менде артық. Сенбейсіз, менде от жұмыс қой, график менде тығыз. Каждый секунд санаулы менде. Вот айтсам, сенбейсіз бар ғой, вот мен еңбектене беремін, жұмыс істей беремін, ақша таба беремін, Вот соны бар. Мына балаңызға да айтамын, мен сен намаз оқи бергенше сен давай жұмыс істе деймін. Мен тыңдамайды, намаз оқиды. Ну жұмыстан шығарып жіберейін десем, менде мынандай менде бірақ адал, мынандай сөзінде тұратын жұмысы жоқ қой. Жарайды деп бұған рұқсат беріп қойдым. Бірақ ана жастарға айттым, жастар дедім, егер сендер намаз оқығандарыңды көретін болсам, жұмыстан шығарып жіберемін дедім ғой. Бәрі менен қорыққанда қазір намаз оқымайды. Астағфирулла. Олай айтпа енді. Вот сол еңбектің арқасында ақсақал. Қаншама нәрсеге қол жеткізіп отырмын. Есенгі бойынша мен 18 фурам бар қазір. Былтыр самый лучший бизнесмен деген мінеге орден тақты ғой. Құтты болсын. Мектеп директорының өзі келіп тақты ғой. Сосын менде Алматыда 3 үйім бар. Астанада 4 үйім бар ақсақал. Бәсе елдің бәрі үйсіз жүр, бәрін сен алып алған екенсің ғой. Еңбектің арқасы ақсақал, еңбек істеу керек адам. Дұрыс, сен балам дұрыс. Құтты болсын, алып жатқан ата абыройың, Алла берекесін берсін. Соның бәрін беріп жатқан, өзіңді өмірге келтірген, саған тыныс алдырып, төбеңе аспан, астыңа жер қылып, бала шаға берді, кәсіп берді, абыройыңды асырып жатыр. Соған енді бір шүкір деп, маңдайыңды сәждеге қойып, 5 уақыт намаз оқсаң, соның бәрі мың есеге көбейіп кете береді. Алла арттыра береді. Ақсақал, сізге айтып отырмын ғой, бәріне мен өзім жеткем деп. Маған ешкім еш нәрсе берген жоқ. Үйтіп мен бір жеткен жетістігіме біреуді ортақтастырмай ақ қойыңыздаршы, пожалуйста, жарай ма? Айтып отырмын, жастайымнан еңбектеп маңдай терін доктор, мен өзім жеткем. Асаласында біреу берген дейсіз, қалай бұл? Енді Алла жақтасын, енді балам жарай жақсы. Ең болмаса жұмаға бір барттырыңдар. Жұма намазына барттырыңдар. Жақсы, Алигөл. Хамат. Интересің да, ақсақал, қызық екен да? Ренжімейсіз. Мен тамағың шала бер. Әкем сөйтіп әзілдеп айтып қоятын әдеті бар арасында. Әзілдеді ма? Ой, мен ойлап қойып тағды. Мен шын айтып отыр екен деп ойлап тұрмын ғой. Бәсе жап жас жігітке немене намаз оқы деп айтып жатыр деп қоямын ба? Әзілдеген екен ғой. Негізінде намаз оқы деген рас еді басеке. Сосын біздің жұмыстағы Жұмағалидің ауырып жатқанын қайақтан білем? Түсінбедім. Қай бухгалтер Жұмағали ше? Жұма. иә. Қазір больницада жатыр ғой. Енді? Айтты ғой жаңа хотя бы аптасында бір жұмаға барып тұрыңдар деді ғой. Жоқ басеке, олай емес. Мен сізге айтатын едім ғой басеке, жұма намаз жайында білесіз ғой. Ол не? Анау бүкіл мұсылмандардың жиналып мешітке барып намаз оқитыны айтатын едім ғой. Бүкіл мұсылмандар жиналып мешітке барып намаз оқиды ол күні. Дұғалар қабыл болады, иық тіресіп намаз оқиды. Бұл иық тірескен бұл мұсылмандардың бірлігін көрсетеді. Да. Мынау негізінде басеке, айлардың сұлтаны бұл Рамазан айы болса, түндердің сұлтаны бұл Қадір түні.
Al kündürdün sultanı bu cuma namaz. Егер де кімде кім жұма намазын себепсізден себепсіз үш рет қалдыратын болса, оның жүрегіне қара дақ басылады дейді басеке. Сонан соң бұның қасиеттілігі адам жұма мен жұманың арасындағы жасалған кішігірім күнәләрі кешіріліп отырады деген басеке. Көрдіңіз бе? Сол қасиеттілігі осында. Ол та жұма деген пятница емес пе, да? Я, пятница. Бір мен екінің арасы ғой. Я, я, я. Басы елдің бәрі бесіп отқан, сен қайқа кетіп қалады деп қоямын. Soyaqqa ketip qalıp jürəgəsən qo sən ha. Jaraydı bari be. Biraq sözün jağan sən qasiyyətli gün dedin be? Yə. Ey nəgə ol biraq gün qasiyyətli? Bir haftada 7 gün var qoy. Nəgə biraq gün qasiyyətli? Özün oylaş. Ot каждый gün qasiyyətli, ot каждый gün. Qay gün aqşa tapasın? O sol gün qasiyyətli. O qay gün aqşa tapmaysın? Sol gün qasiyyətsiz. Çox basike. Basike olay emas. Bu gündü qasiyyətli qıb biz emas, Allahın özü bizə belgiləb bergen. Бұл қасиетті жұма деп сол бүкіл дұғалардың қабыл болатын күні. Егер де жағдайы жоқ адам жұма намазына келіп жамағатпен намаз оқитын болса, ол адамға қажылықтың сауабы беріледі деген. Көрдіңіз бе басеке? Мешіттің алдында періште кімнің келіп тұрғанын, келмегенін барлығын жазып отырады деген. Ол күні біз барынша жақсылық жасауымыз керек. Сол күні бір сәт бар. Сол уақытқа біз тап болатын болсақ, дұғамыз қабыл болады. Ол күні жағдайы жоқ адамның жағдайын сұрау, ауру адамның халін сұрау, бүкіл жақсылықтың жасаудың барлығы сол күнге арналған. Сол күні бар нәрсе істеу керек екен ғой. Е. Оны сен бір мен екінің арасында үлгермейсің ғой бәрін. Вот менде идея бар, қара. Вот сол жаңағы сояққа баратындарың бар ғой. Бәрің ақылдасыңдар да, сол қасиетті күндерді воскресеньеге ауыстырып алыңдар сендер. Ой, жақсы болады қайтты. Өздеріңе жақсы болады, таң атқаннан кеш батқанша. Ой, жұмыс жоқ қой бүгін. Болсын, мешітке барып жатасың ба, ұйықтайсың ба, аунайсың ба, өзің білесің. Жоқ, жоқ, басеке, олай болмайды. Ой, болады. Воскресеньеде болады. Бізде Володя мен Серега барады ғой воскресеньеде, циркке барады олар. Енді олардың діндері бөлек, біздің дініміз бөлек, басеке. Ол нәрсе бізге болмайды. Негізінде сен барлығы. Ой. Вақт болса онда түзейік біз. Жоқ, кішкене тамақ. Не, не, жұмыс бар жоқ. Ха, ақша табу керек деп. Ха. Ақсақал, о. Тамақтан ал, кемақ келе жатыр. Мен түсіріп жатырмын қазір. Рахмет, көп көп рахмет. Біз жүріп баратырмыз. Ой, кет, қайда кеттің? Ақсақал айттым ғой сізге, жас кезде жұмыс істеу керек деп. Жоқ, отыр, тамақ ішпе. Не, не, рахмет. Жоқ, барам, қой, ұят болады. Көл аш. Қазір түсіріп жатырмын. Ақсақал, келді ойналайын. Айтып отырмын, біз жаспыз. Жас кезде адам деген жұмыс істеу керек, ақша табу керек, дүние табу керек. Е, жас адам ет жемесін деп кім айтқан? Жас адам. Ақсақал, арнайы келіп специал уақыт жетеді алдына. Арнайы келеміз тамақ жеуге. Жас ой, ой. Келеміз кейін, асықпай келеміз. Жарайды, жат болды ау, соңғы жерден келген бір тамақ ауыз істейік. Ештеңе болмайды. Ас, ештеңе етпейді, бір 5 минут ауыз істейік. Арнайы келеміз, 5 минут деген, о, қанша ақша болды. Жарайды, жақсы. Время, деньги. Алла жар болсын, ассалаумағалейкум. Алла, аман. Кет баратқанда амандасқан емес мына кісінің. Алланың амандығы артық болмайды деп жатқаным ғой. Жақсы жолдарың бар. Жақсы әке. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуһу. Уа алейкум ассалам рахматуллахи. Жақсы. Қойтында сөйлесіп отырсыңдар, адам түсінбейді ғой. Алланың аманат еткен тілі ғой. Алланың рахымы мен берекесін тілеп жатырмын. Жолдарың бар, байқап жүріңдер. Үй соқпа. Жоқ. Неге? Кел, боран болып келді айтам, боран болып тұр. Аха, сағатыңыз, дәстеріңіз. Келін ғой ол. Риза болдым айтпақшы, келінге риза болдым ақсақал. Ой, вертолет сияқты зу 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 деген. Біздікі, біздікі танкі ғой, орнынан қозғалтамай. Вот ақсақал, всегда запомните. Время деньги, время деньги. Кеттік байдеке. Жақсы, сау болыңыздар. Жақсы әке. Жақсы. Қалай? Ең піскенде кетіп қалғандарын айтамын да. Енді қайтесің, жұмыс басты адамдар ғой, қайтесің. Әкеле бер. Әкеле бер, өзіміз ақ жайын шығарамыз. Қазір. Өзіміз отырып шай ішейік. Иә, мен шайды ұсынып алып келейін. Атам қазақ еттен қайтқан ба? Иә. Ет дегенде өт барма дейді. Иә. Екеуміз отырып ақ, қазір бір жарты сағатта оның паша-пашасын шығарамыз бір ғой. Не болды? Иә. Сөз болды ма? Әлихандай батыр отқанда басында. Батыр деймін бірақ, сенің шабағың қалай болып жүр ей бала? Жақсы? Жақсы дейді. Жақсы, жақсы екілер алыпсың ғой өткенде. Күнделігіңде екілер тұр ғой. Қандай екі? Қандай екісі несі? Не, екінің басқа түрлері болатын ба еді не? Қандай екі дейді ғой. Қай сабақ? Үлкен көк сиямен жазылған екі. Жоқ, қай сабақтан? Анау, болмайтын бір анау өзіміз тегі бәрі айтып жүрген бір тақпақтың өзін өзін шығып шығарып айтсын ғой. Мектеп туралы ма? Мектеп туралы. Дұрыс жаздым ғой оны. Қалай жаздың? Мектебің мынау класың.
Осында 10 жыл тұрасың, тардай болып кіресің, таудай болып шығасың. Е. Жазғаныңды көрдім, оқыдым. Мектебің мынау класың деп қойыпсың. Е. Осында 10 жыл тұрасың деп қойыпсың. Мхм. Партаның бетін шығасың, қыздардың шашын шығасың деп қойыпсың. Биттей болып кіресің, иттей болып шығасың деп қойыпсың ба? Ха? Солыңа екі қойып, кейін дұрыстамайсың. Е. Сабағыңды дұрыстамайсың ба? Өзінше ақын болып жүр өзі бар. Аяқ астынан ақын болып қалады. Ешкілерге су бердің ба? Бердім де. Өзің шайды опырасың, ешкілерге түк бермейсің. Мен шықсам бақыраймын, қарайды, не істейміз дегендей. Не істейсің, не істейсің? Келеді Әлихан, өзі береді дейді. Бере беремін ба, беріп қойдым бәрін. Бердім дейді. Үш күнде бір бересің ғой сен. Жоқ. Ора жағылып жүрсің ба олардың міне? Жоқ. Ай, сен. Тамақтан ал. Ыстық ыстық шайдан алып отырмыз. Қазір не қамырын түсіремін. Етін өзіне әкеле бер, жей береміз. Мәди ғой хабарласып жатқан. Бір затын ұмытып кетті ау. Ә, бар қараш. Несін ұмытып кетті, қағаздарын ұмытып кетті шығар. Жоқ. Жүгір бар. Ой, субхан алла. Бар. Амансыздар дейбір. Ой, ақтасын. Қалай? Сіз уайымдамаңыз. Я өзім айтам. Алла жар болсын. Бар. Бар. Қорадам алды, қама. Жүгір. Тез, жүгір бар. Ой, алмай. Кел. Жайшылық ба? Ата. Тыныштық ба, кел. Не болып қалды? Ата, сіз тек уайымдамаңызшы. Не болып қалды? Мәдилер. Ана перевалдың ар жағынан не болды? Көлік апатына ұшырапты. Бірақ сіз уайымдамаңыз, Мәди аман. Тек аздап жарақат алған екен. Қасындағы бастығы сол жерде тілге келмей қайтыс болып кетіпті. Астафырат. Ой, Аллай. Heybarlı baş. Allah. Hala ya. Hazır gana biz ben bir gün otur. Arka yer kapıp. Taşlar kandas bolu bek. Aşal degen ayağa açtı. Ey Allah. Şımışka şımışka deva sıkkanda. Жұмыс емес ажалына сыққан екен ау. Құдай ау. Ең болмағанда жаңа бізбен бірге маңдайы сәждеге дейін намаз оқығанда еді. Алланың мейіріміне бөленер ме еді? Ей Алла. Дінсіз кетті бір адам, дінсіз кетті. Бір рет азан шақырмай, үнсіз кетті. Түр түнектеп жүрді де тіршіліктен, ақыретін ойламай, мұңсыз кетті. Бәлкім көшпес көңілден көзден кетті. Жұрт айтқан жылы жұмсақ сөзбен кетті. Атақ абырой мал мүлік жинап еді. Бәрі қалып қос құлаш бөзбен кетті. Жаяу кетті, көлігін мінбей кетті. Медалінің бірінде ілмей кетті. Мүңкір нәңкір қоятын үш сұрақтың ең болмаса біреуін білмей кетті. Алтын басын Аллаға имей кетті. Шариғаттың шарттарын сүймей кетті. Кім болмаса жұмада Раббысы үшін жай намазға маңдайы тимей кетті. Бұйрығына Тәңірдің көнбей кетті. Көрден соң ғұмырға сенбей кетті. Көкірегіне Дарвин мен Ленин жаққан атеистік алау сөнбей кетті. Күліп келген күнәдан қашпай кетті.
молда айтқан сөзге құлақ аспай кетті. Қос дүниелік бақытпен қауыштырар, Құран кәрім парағын ашпай кетті. Жүрегіне сіңірме иман нұрын, игіліксіз ғылымнан жиған білім, тірісінде тәрк еткен аяттарды жатыр оған бағыштап иман бүгін. Не пайда, не пайда. Әй, ата. Имансыз кетіп қалудан сақта, Алла. Күнәларымызды кешір. Әй, Алла. Мұсылман боп өмір сүріп, мұсылман боп өтуді нәсіп ет. Әй, Алла. Thank you.